Ал Талдықорғандағы бірінші топтағы мүгедек кейуана пәтер кезегінің жылжымайтынына наразы. Бишкен Белгенованың айтуынша, ол осыдан 10 жыл бұрын баспана кезегінде тұрған. Қазір қартайған қария пәтер жалдап күн кешуде. Сұрақ сол үйдің иесі пәтер сатамын деген екен. Енді қарт әже 75 жасқа келген шағында қайда барарын білмейді. Күміс алқа иегері бірінші топтағы мүгедек Бишкен Белгенова дәл осы жатақхананы жалдап тұрып жатқанына бірнеше жыл болыпты. Өзігінен қозғала алмайтын қария баспана сұрап жергілікті әкімдіктің табалдырығын тоздырдым дейді. Алайда нәтиже жоқ. Енді міне пәтерді ес сатамын дегеннен бері қарттан маза қашқан. Еден сатамыз деп отыр. Енді бұл қайдағы кімнің есігін барып тақылдатам. Ешкім квартир бермейді, бәрі толы. Мен енді баратын жерде болмай қалды. Yen tozun çın aytkanda bir endi akınatı bolsun. Nurotan bolsun mağa bir dev palat kiberin soğun oturam odun basqa boldu endi. Жеті құрсақ көтерген ана жолдасы Айткен ата мен балаларына салмақ салғысы келмейтін айтады. Немерелері кезек-кезек келіп, қолғабыс болып жүргеніне шүкіршілік етіп отыр. Балаларына кінә тақпаймыз деген ананың қазіргі тілеуі баспана болып тұр. Белгенова Бишкен апамыз 2007 жылы 1-2 топ мүгедектер ретінде санаты бойынша кезекке алған. O kese kesege 370-ci oğan. Kazirgi tañda 273-ci bolup tur. Demek 10 jılda kezek 97 adamga jılgan. Eger däl osunday qarqınmen baspana kezege jılgaytyn bolsa, Бишкен apağa baspana qaşan buyuratynyn boljap aytuwdyñ özi qıyın. Jalpı kazir Taldıqorğan qalası boyunşa 15 mıñğa joq adam päter kezeginde tur. Samal Qabışova, Muhit Şeriyazdan, Inform Büro, Almaty oblysy.